Түркменстанда бүгін президенттік сайлау өтіп жатыр. Соңғы мәліметке қарағанда жергілікті уақытпен сағат күндізгі 12-ге дейін сайлаушылардың 62% дауыс беріп үлгерді. Жергілікті заң бойынша саяси науқанның қорытындысын анықтау үшін қатысушылардың белгілі межесі бекітілмегендіктен кез келген жағдайда сайлау өтті деп есептеледі. Ал президенттік сайысқа қазір 9 үміткер түсіп отыр. Олардың қатарында қазіргі президент Гурбангулы Бердімұхамедов та бар.